Жаңа оқу жылынан бастап облыстағы барлық білім ордаларының бастауыш сынып оқушылары тегін ыстық тамақпен қамтамасыз етілді. Бұл дегеніміз 30 мыңнан астам баланы құрайды. Осы мақсатқа облыстық бюджеттен 990 миллион теңге бөлінген. Айта кетейік, өңірде 446 жалпы білім беретін мектеп бар. Петропавлдағы Алихан Бөкейханов атындағы нөмір 25-ші орта мектепте 680 оқушы білім алады. Оның 300-ге жуығы бастауыш сынып оқушысы. Биыл олардың барлығы ыстық тегін тамақпен қамтамасыз етілген. Сонымен қатар аз қамтылған және көпбалалы отбасылардан шыққан 5-11 сынып аралығындағы 25 оқушыға да мектеп тарапынан тегін тамақ беріледі. Биылғы оқу жылында облыстық әкімдік мектептердегі бастауыш сынып, яғни 1-4 сыныптарды тегін тамақтандырған үшін өте ризамын. Себебі мен көп балалы отбасынан шыққанмын. Былтыр анам мен әкем інім екеумізге тамақ ішуімізге біраз қаражат жұмсайтын. Ал қазір сол қаражатқа оқу құралдарын, киім-кешек алып берді. Әрине, бұл үлкен көмек. Асхананың тамағы дәмді. Мен 4-ші Б сыныпта оқимын. Биылғы жылы тегін тамақтанатыны өте қуанамын. Өйткені мен көп балалы отбасында тұрамын. Менде отбасында 6 бала бар. Биыл облыс бойынша 1-4 сынып оқушыларын тегін тамақпен 100% қамту мақсатында бюджеттен 990 миллион теңге бөлінген. Енді 30063 бала тегін тамақтанатын болады. Сонымен қатар мектеп оқушылары түрлі спонсорлық көмектермен мектепке жол акциясы аясында да қажетті оқу құралдарымен қамтамасыз етілген. Биылғы жылы әр отбасына мемлекет тарапынан 40 мыңдай көмек жүргізілді ғой. Ондай бала бізде 125 отбасы қамтамасыз етілді, сонымен қатар 65 оқушыға қосымша спонсорлық көмек жасалды. Жалпы биыл облыс бойынша асхана жабдықтарын жаңғыртуға 200 миллион теңге көлемінде ақша бөлінген. Бұл қаражатқа тоңазытқыштар, мұздатқыштар мен электр плиталары сынды керек жабдықтар сатып алынған. Жаңа оқу жылындағы жаңалыққа ата-аналар да қуанышты. Көп балалы отбасы болғандықтан тегін тамақтану биылғы жылы жақсы болды. Бұл бізге өте көп көмек, өйткені мен былтыр көп қаражат жұмсайтымын. Көп балы отбасы болғандықтан екі балаға айына 8 мың теңге шығатын. Ал биылғы жылы тегін тамақтанып, сол қаражатты үнемдеп мектеп құралдарын алуға жақсы болды. Айта кетейік, өңірде 446 жалпы білім беретін мектеп бар. Жансаяқа Епова, Анатолий Беланок, жаңалықтар қызметі.